әр ұлттың өз жолы саяси көзқарасы мен құндылығы бар бірақ дамудың даңғыл көзғарастың түзу болмағы көшбасшыдан әлемдік сарапшылар қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсултан назарбаевтың өз елінде ғана бүкіл әлемдегі бейбітшілік үшін атқарған еңбегін ерекше құрметтейді тұңғыш президент күніне орай бүгін жаһандық тақырыбында онлайн конференция өтті әлемдегі ең ірі үш державаның екеуі іргемізде жатыр одан қала берсе жаһандық дағдарыс әр жерден жиі қылаң беретін экстремизм террористік әрекеттер алпауыт елдер арасындағы саяси текетірес тізбелей берсең таусылмайтын осы алаңдар талай мемлекеттің іргесін шайқады мұндай сәтте қазақстанның сыртқы саясаттағы оң шешімдері мен батыл қадамдары ғана елдің қауіпсіздігіне кепіл бола алды я сознательно посвятил немалую часть своей внешней мен сыртқы саясаттағы жұмысымның көбін ядролы қарудан азат әлем құру жолына арнадым өйткені қазақстан ядролы қару сынағының қайғы қасіретін сезіне білген мемлекет семейдегі полигоннан менің бір жары миллионға жуық отандасым зардап шекті 1991 жылғы 29 тамызда менің жарлығымен әлемдегі ең ірі полигондардың бірі жабылды кейін басқа мемлекеттер де өз полигондарын жапты осылайша менің елімнің үлгісін басқа елдерде де қолдап бұл бастама жаһан андық сипатқа ие болды қазақстанның жаһандық антиядролық қозғалыстағы ерекше рөлі мұнымен шектеліп қалмады 2006 мың алтыншы жылы нұрсұлтан назарбаевтың бастамасымен ядролық қарудан азат аймақ құру туралы шартқа қол қойылды ал вашингтонда өткен ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммитте елбасы әлем 21 бірінші ғасыр манифестін жариялады құжатта ғылыми жаңалықтарды жаппай қырып жоятын қару жасауға пайдалану түбегейлі тыйылсын деді как говорил рузвельт рузвельт өз сөзінде істеген ісіңе сенсең оның өзі шаруаның жартысын еңсергенің дейді менің ядролық қауіпсіздік пен ядролық қарудан азат әлем үшін жаһандық көшбасшылар альянсын құру туралы бастамамды көбіңіз қолдадыңыздар сол үшін алғысымды білдіремін мен жер шары ерте ме кеш пе ядролық қарудан босайтынына менің әлем 21 ғасыр манифестімнің басты міндеті орындалатынына сенімдімін тәуелсіздік алған кезде қазақстан өңірлік және жаһандық қауіпсіздік сыртқы саясаттың басты басымдығы болатынын жария етті ұстанымнан тайған жоқ будущее всегда вероятно будет қазақстан салыстырмалы түрде алғанда шағын ел бірақ соған қарамастан әу бастан батыл дипломатиялық бастамаларды көтеріп келеді осының арқасында тәуелсіздікке қол жеткізген мемлекеттің тамаша үлгісі осыны бағалаған жөн тұңғыш президенттің әлемнің қауіпсіздігі үшін қосқан қомақты үлесін бүгінде бәрі оң бағалайды әлем бұл бастамалар әрі қарай да сәтті жалғасады деген үмітте Шынарасаңыз айдос сентебеков қорытынды жаңалықтар